Баха KZ. Бүгін біздер дейтін мына жердегі ең Майнкрафтымызға не жасайтын боламыз? Әдемі мод. В общем, тақырбас бір нәрсе бар. Әппесем. Собака ехін. Давай, мен моа болғым келеді. В Майнкрафт. В общем, достар, кешіріңіздер достарға. Түсіндіңдер ма? Су жас уже қаптаған тезірек. Мынау Я достар, қойдым, мен сауап қылмайсың ба қайтып тұрып? Мән бермеңіздер. В общем, кешіріңіздер. Достар, енді бұл дауыстарға мән бермеңіздер. Бұл мені қараңыздар, мен қойшы, мына мен видео түсіріп жатқан шығармын. Ендігі достар, көрінбейтін адам ба? Қақтың көрінбейтін адамы. Міне. Ой. Міне. Осы болдым. Болдым. Қазір болмаса болғызамын, достар. 990 02 деп. Қыздың бағы қаса ғой, а? Ашқарақ 02. Лайк басып, арнаға тіркеліңіз. Мен қош. Ендігі достар, не? Қош, мен видео түсіріп жатырмын әдемі. В общем, не болған соң кездесетін боламыз, достар. Енді достар, міне біз видеомызға қарадық. Міне. Көрдіңіздер ғой мен қандай персонаж екенімді. Міне. Бой. Бірақ біз бұғаны болмаймыз. Мен тек осы бір ғана персонаж боламын. Сөйтіп мына бұл нені өшіріп тастаймын. Несі өшірмеймін. Қайсысын білейін, достар? Айтыңыздар. Қандай персонаж болайын? В общем, қош. Ендігі қар бар, достар. Ренжімеңіз мына дауыстарға. Түсіндіңдер ма? Ей! Шошқабек. Хей. Шықады де. Бургер мас. Бургер бар, достар. Мә, тупой екен. Мына дауыстарға мән бермеңіздер, енді айта берген үшін кешіріңіздер. Лайк басып, арнаға тіркеліңіздер оданша. Херобрин. Блин. Читер. Кан читер. Канал. Канал айтшы. Достар, бағанағы читер көргем. Читер боламыз ау деймін. Осы тек қана. Мен үшін читер, читер, читер. Құдай жоқ екен, достар, бұлда. Не, құдай болған қалап едім. Ей, басшаның дауысы не қатты тимей? Мән бермеңіздер. Бір ұрысқақ бір әпке бар үйде. Шын ғой, достар. Ұрса берді ақыры бетте. В общем, мынандай, аха. Дауысын жай қойшы. Мынау тыныш. Жаным сау болсын де. В общем, құс бар. Ма, ой, ма деппін ғой. Аха. Так. Трансформер. А, міне осы. Бұл. В Майнкрафт. В Майнкрафт ютубер. Ютубер болғаным маңызды де. Ай, ё-моё. Сіздерге дауысым шықпай тұрса ренжімеңіздер. Қазір дауысымды барынша шығарам. Привет. Я тебя люблю, Кассандра. Моя Кассандра. Ой. Қазан батырсақ, сосын жөндейміз. Шай май сай сай. Өтірік соқпашы, Нұрлыхан. Мені өтірік соқпа, шай ішкізіп қой, бас соғып Кешіріңіздер, қойып достар. жатқан жерде. Ойлайсыз бәрі сізге көре. Міне. Таяқ жейсіз, Күлдана. Тұр осыған, асқазан бұзып таяқ жейсің сен. Скин деген кірісі новенький скин. Кездесіздерді. Классный скин. Білмеппін. Міне. Достар, сіздермен бірге мен Гүлжапырақ. Міне айтамын, достар. Міне бұл қуды Майнкрафт. Мені Майнкрафт қуды. Оңға дейін қосылған сіздерге бір прикол айтайын дедім. Читер. Не бар еді? Читер ауысып кеткен. Там BTS-ті. Сіздерге бір прикол айтайын ба, достар? Қараңыздар, в общем, мамасы, ей, папасы келеді. А, достар, мен не алып екенін білемін ба? Айтайын ба? Пам, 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 пам. Вообще, мынандай прикол. Папа, ана, баласы келді де папасына дейді. Әке, әке, маған бір телефон керек дейді. Телефон алып берші дейді. Қандай дейді да, вообще, Samsung A 51, ей, 12 дейді. Samsung A, ей, я, Samsung 12 дейді. Да, ше, достар. Читер болып кеткен кетті. Чего? Вот это поворот. Бізге читер керек емес, иә, достар. Енді өздеріне қарап тұр, және сөздеріне қарап. В общем, сол, сөйтіп айтады да, ше, достар. Сөйтіп айтады да, қандай телефон дейді сонда? Samsung 12 дейді. 12 дейді да. А, жоқ, екеуі сонда екен. Басылмай қалыпты демек. Жүрегіне қарап тұрып санап, ендігі көздеріне қарасам да. В общем, сөйтеді да, қандай телефон дейді? Ай, тоқтаңыз. LG A 12 дейді да. В общем, сені құртқан темекі дейді. Кәдімгі қандай деп айтатын еді? Қандай деп айтатын еді? Телефон ше, алып бер дейді. А? Ана, папа, папа, маған, телефон керек дейді ғой. Алып берші дейді ғой. Соны қандай телефон дейді? iPhone 12 дейді да ше. Соны сені құртқан темекі дейді. Сіздер өтпей қалды ғой. Маған өтті. Біріншісінде қарағанда уақытта. Ой. Бізге қуа дейді. О, 80-ге барамыз. Сіздер бір бір көрсем қарасаңдаршы. Мына басы, ана аяғы. Ай, бір тоңқайып тұр ғой. Алмазын үйге барып прикинь. Тоқта. Мындай, аха. Ой, куртканы жинаңызшы, Гүл әпке. Чего? Керек емес, достар. Өйткені біз дейтін жігіттер жан тұрған үміттерміз ғой. Ватанды де. Жүрегіне қарап тұрмын санап, ендігі көздеріне мен патша, патша бойым. Мынандай. Ендігі Бигфут.